Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Ақ пен қара подкастымыз жалғасын табуда. Алдыңғы жолы Дариға мен Олжас мырза келген еді. Бүгін Әбунасыр ағамыз мен Құралай хан келіп отыр. Қалдарыңыз қалай? Сұхбат қызық болдыңыз. Мәрен Қазақстан ғой мынау. Аға, түсін түсіп қалдым ба десем, ішінде құрманың несі еді? Қазіргі бірінші сұрақты сізден бастайыншы енді. Сіздің енді Бауыржан шоудан келе жатқанда бала кезімізде біз ана DVD кассеталар бар. Бұрын енді ауылдың кезінде барлығымызда DVD болған жоқ. Өз арнаулы бір ауылда санаулы үйлерде болатын, сол кезде біз көретінбіз. Кассеталарын өз көретінбіз. Сосын кейін осы Бауыржан шоу шыққан кезде кәдімгі біз сүйікті үлкен бағдарламаларымыздың бірі болған. Жалғыз мен емес, көпшілік солай сіздерді көріп өсті ғой. Енді қазір қанша жылдан бері сахнада жүрсіз? Бірнеше жыл болып қалды. Енді менен де өте жақсы білетін бірінші сұрақты қойғым келіп отыр. Біздің енді өз замандастарымыз, біз Мұхтар Әуезовті бірге оқыған жаныңызда Нысана театрының жігіттері болған, өзінде кезінде КВН-де ойнап жүрді, кейін Нысана театры болып өзіңіз басшылық еттіңіз. Сол театрдың негізі өте талантты балдар еді солардың барлығы. Сосын олардың да бір өзінше бір аудиториясы бар еді. Қазіргі мына миллион команда секілді, немесе жайдарманда жүрген командалар секілді өзінің үлкен аудитория жинайтын команда еді. Неге бұлардың ғұмыры қысқа болып қалды? Өзара бір ауызбіршілік болмады ма? Бір қандай да бір себебі болды ма? Өйткені жігіттердің бәрі өте талантты жігіттер деп мен өз басым есептеймін. Болашағы үлкен деп ойлағам. Бірақ енді соңғы жылдары театрда көрінбей кетті. Қазір енді бірдеңелер жасағылар келіп жатыр. Ол қалай болатынын енді алдағы уақыт көрсетеді. Соның бір енді өзіңіз басшылық еткеннен кейін соның бір себебін білейінші деген ғой, егер мүмкіндік болатын болса. Қандай да бір белгілі себептер болса біле жүрейік. Өмір деген бабаларымыз айтқан ғой, қамшының сабындай деп. 35 жыл өнерде жүргенімізге альхамдулла. Оның себебін мен көп телевизорда, теледидарда көп жерде айттым. Мен сол 7 жыл, 8 жыл болды мен анашым дүниеден өткеннен кейін. Қатты стресс алып қалдым. Ананың орны бөлек қой. Енді я, анамыздың жатқан жері жайлы болсын, ол оңай емес екен. Біз әдетте ауыз толтырып айтамыз ғой, бәріне уақыт емші дейміз, әке асқар тау дейміз, ана жағасындағы бұлақ деп айтып жатамыз. Бірақ ол кісілер бар кезде аса бір қадіріне жете бермейміз. Бірақ дүниеден өткеннен кейін кәдімгідей орын ауыстырып қалады. Сонда әттегене бір бармақ тістеп қалатын кездеріміз бар. Енді мен енді сұрақты сізге қояйын. Неге кино түсіріп бастадыңыз? Емін сұрақты қойыңызшы, просто қызық. Өзіміз білеміз, не болды? Сен неге кино қой? Кино Құралайдан сұрайын. Отыра бермеші, мына бағлап, өз кино түсіреді еще. Немене кино? Мен енді Құралайдан салыстырғанда біз соңына еріп келе жатқан біз магичоктарымыз негізі. Мен сіздердің арттарыңнан вообще еремей келе жатырмын. Енді маған қызық. Менен белгілі болды ғой, мен зеро кино түсірген кезде. Ол енді мен өзім үш ұйықтасам түсіме кірген жоқ. Мен кітап жазамын деп ақ пен қара кино түсіремін деп те ойлаған жоқ. Мен енді кезінде Шәкәр матамыз айтатын еді, сен неғып айқайлай бересің десе, соны Шәкәр матамыз айтады, мен түсіп кеткен құдыққа өзгелер түспесін деп мен жан айқайымды жеткіземін деп. Сондықтан менің енді мақсатым сырты жылтыраған нәрселерге біздің замандастарымыз түсіп кетпесе екен деген ниетпен жасалынған ғой. Сөйтіп киноға тай-тай бастық та. Енді сол сияқты Құралай ханымда да бір киноға келуге бір себеп болған шығар. Поздравляю, у вас будут близнецы. Егіздердің атын кім қоямыз деп? Біреуінің атын Сержан деп қоямыз. Сержан Айдарович, плохо. Я проститутка, то есть протестую. Как они родились? Ты замкнулся в себе. Қазақта егіздер болған. Сендердікіне сұрадым, сендерде де егіз болған жоқ. Байдар, біз сені асырап алдық. Сенің егізсің арамызда. Мен ауырым. Айдар. Самин, здесь меня все уважают, лишних вопросов задавать не будет. Отстань, я понял, лев я тут! Лев! Ошибаетесь, я не Арстан! Хвозняк нарисовали! Каскутерлером! Ты даже не представляешь, какой жестокий твой брат. С тобой только внешне похож. Тут он красит, теперь что, боксером стал? Менің қызымды жақсы көресің бе? Пиз, страшно жақсы көрем, братан. Я енді мен кинода 15 жыл болып жүргеніме. 15 жыл үлкен уақыт, иә. Үлкен уақыт, жастайымнан келдім. Бірақ та көбісі
білетіндер де бар, білмейтіндер де бар. Кеше ғана отырып, ақша болғаннан кейін продюсер болам деген менің ондай еркелігім болған жоқ. Бұл менің ұзақ жолым болды. Көбісі білмейді. Бұл арманға менде қадаммен бір екі қадам деп сөйтіп, мың қадаммен жеткен адаммын. Кино әлеміне мен бірінші арманмен жеттім. Арманым болды киноға түскім келді, бірақ та мен оған қолым жете ма, жетпей ма деген ой болды. Сол Алматыға көшіп келген кезде енді жаңа басқа да нелерде айтам интервьюда, актриса болам деген ой болған жоқ. Бірақ та барып өзім резюмем тапсырғанмын. Сөйтіп жолым ашылып, мен бір киноға түстім, бір кинодан кейін екінші киноға түстім. Екінші кино менің тарихта қалатын ең басты рөлдердің қорылған рөлін сомдадым. Одан кейін маған Сатыбалды Нарымбетов иманды болсын ағамыз айтқан, сен одан да күшті фильмге түсу керексің, я болмаса фильмдерге вообще түспе деген. Қорланнан кейін ба? Кейін. Содан кейін әрине мен өзімді бағалай бастайсың ондай ағалардың кеңесінен кейін. Сосын мен ойладым, енді оған да апарған өмірде оқиғалар болды. Мен басқа интервьюда айттым, сол қайталанбай қояйын. Сөйтіп Мәскеудегі ВГИК-қа барып түсіп, оқуымды оқыдым. Одан кейін Қазақстан қайтадан қайтып келдім. Сериалдар жасадым. Одан кейін рекламный роликтер жасадым. Қаражат жинағаннан кейін кино түсіре бастадым. Сөйтіп кино әлеміне келдім. Брат или брат бірін түсірдім. Екіншісі бұйыртса, екі күндікте үшінші бөлімі шығады. Сол ол білімді ала тұра, оказывается, тек қана тәжірибе емес кинода. Теорияны білу керек екенсің кино әлеміндегі. Сондықтан да мен жақында Назарбаев атындағы ну университетін бітірдім. Executive MBA-ді бітіріп, сол тағы да қосымша маман ретінде. Сол енді тек қана опыттағы маман емеспін, енді өзім оққан мамам. Білімде бар дейсің, тәжірибеден бөлек. Мәскеу қаласында дипломы бар, ГИК-те оққан продюсер маманы деген сол дипломированный дейді о, адам. Сол тек қана вот. Яғни кездейсоқ келген жоқпын дейсіз ғой. Жаймен отырып, ақшам бар кино түсірейін. Ананы танимын, ананы танимын деп басын жинап кино түсірген жоқ. Алғаш кино түсіргенде жасың нешеде болды? Алғаш кино түсірген кезде жасым 25-те 26-та болды. Ол кезде менде қаражат жоқ. Кішкене ғана өзім кәсібім болды. Сол мен айтамын, мен өте батыл қыз болған екенмін, сондықтан да барып жаңаға сөйлесіп, командамен сөйлесіп, сценарий болды қолымда, брат или брат. Сол өжет қыз болғанмын, барып келісіп, бірінші траншым бергенмін, қалған прокаттан кейін берем деп, сол келісті ғой сол кезде. Келісті. Ол бәрі дебютанттар болды. Ешқашан кино түсіріп көрмеген, Ернар Нұралиев ол клиптер түсірген, оператор Шырхан, ол да ешқашан да фильм түсіріп көрмеген. Қанша қаражат кетті сол кезде ең бірінші брат или брат? Бір 90 миллиондай кетті. Сол кезде, иә? Ол қай жыл ол? Ол кездегі бағамен қараса, бүгінгі күнге ол бір 200 миллиондай болады шығар. Жоқ, иә, қымбат кино ғой сол. Сонда бізден ол 7 жыл бұрын, иә? 10 жыл бұрын ба? 2017 жылы шықты. 2017 болса, сол кезде 90 миллион теңгеге. Иә, қазір пиармен, бәрімен деп айтайықшы. Енді пиармен шамалы көбірек кеткен шығар, бірақ та касса жинаған кезде ешкім сенген жоқ. Қалай мындай жас қыз мындай касса жинайды? Это нереально. Ол тип сол кассадан бір тең көрмеді ғой. Иә, сол касса. Ол кассаны теңгесі. Оны сол кезде прокаттан гонорар алам деп сол кезде сіз де келістіңіз бе сол кезде? Жоқ, ол кезде біз гонорарға келіскенбіз. Енді біз актерлермен кассадан ақша берем деп сөйлеспейміз ешқашан да. Өйткені ол деген гарантия береміз. Көмектесу, көмектесу. Бауыр ретінде. Рахмет, әбеке, бір сөйтас. Бірақ гарантия жоқ қой, ал дұрып бұла актерларға біз ақша аз береміз да, қасыдан береміз деп. Ал егер фильм болмай қалса, қалай болады. Сонда ешкімнің... Бірақ сол кино болды ғой. Сол енді кино... Қанша қасы жинады сол кезде? Ол кезде 465 миллион жинады, енді, конечно, рекордный сумма болды.
сол кезде енді әрі қарай тұрмау керек қой, жұмыс жасау керек. Екіншісін шығардық. Оған екі есе қаражат кетті. 200 миллиондай жұмсадық екінші бөліміне. Екінші бөліміне. Екінші бөліміне, өйткені ол кезде тоже режиссеріміз дебютант болды. Және де біз одан да күшті қылып жасаймыз деген ойдамын. Мен екіншісін көрдім, мен көпшілік көрді деп ойлаймын. Мысалға ұнады. Мен сол кезде шынымды айтсам, мен ол кезде бір кинотеатрға барып кино көру менің әлі санам онша қалыптаспаған. Біз енді YouTube-тан қараймыз. Кіммен отырмыз мына? Шақырып, іші кино кіммен сөйлесіп отырмыз. Сен сосын кейін біз киноны қараған кезде бір әдемі, нормальный бір әңгіме айтсам, кешірім сұраймын. Бағлан алатты бір ғой. Серьезный. Шалдардың әңгімесі. Е, бұлай нақсы неме отырып отырады. Енді қызық болады ғой. Қызық болады десең, маған қызық болып келеді, мен аузым ашылады. Тез сөйлеп жатырмын да, өйткені айтатын информация мынандай, ал подкасттың уақыты мынандай. Сондықтан да уақыт тығыз болғаннан кейін мен тез-тез сөйлеуге тырысып жатырмын да, үлгеруге. Ашып айтпасам. Мынандай да. Енді бәрін мұқият сұрап алмаймын ба? Дұрыс. Бәрін мұқият. Жәл күліп, былай осындай деп сұрасай. Мынандай да. Бәрін келім шығып, шаршап. Енді солай ғой енді. Мал жиын десем, сол сіздің ана ауылыңыздың қолым жетемей тұрғанда жеше. Сіз еркін отырасыз. Мұз айық жібердің ғой. Мойындау керек қой, мен өзімнің өмім айтам, біздің осы шоу-бизнесте негізі қыздар өте батыл келеді. Сәл күліп айтшы, пожалуйста. Төбелесетін адам сияқты. Батыл келеді, сондықтан сол батылдығыңызға мен ризашылығымды білдіремін. Көрермендер де оны біледі деп ойлаймын. Енді қазіргі кино қаражат қанша болды? Қазіргі киноның маркетингімен санап отырсақ, 220 мың болып тұр. Одан да асып 220 миллион или 220 мың? 220 миллион теңге, өйткені күнде маркетинг, таргет, TikTok, мынау проезд, гостиница, енді авиабилет деп сөйтіп кетіп жатыр, реклама шит, LED экраны деп, ол енді қырғын ғой. Біздің жұмысты айтса, былай кино шыққанмен оның артында қаншама қырғын тер жатыр, еңбек жатыр, нерв жатыр. Сондықтан да талай қойды сойып, терісін жинап тастаған десеңші. Енді былай қарап отырсақ, енді бәрін көрсетіп ашып айтпаймын ғой мен. Өйткені итогты көрсету керекпін. Сондықтан да кейбіреулері таңғалу мүмкін. Кино шығар кезде әдемі болып, шашын не істеп, бюролап халыққа шығады. Оған дейін тіршілікті көрсеткім келеді, бірақ та ойлаймын, ол зачем деп адамдарды грузить, да? Неге мен көрсеткен дұрыс шығар, өйткені сын айтылады ғой. Дұрыс айтасыз. Соны көрсету керек, бірақ та керек шығар. Екінің бірі кино түсіріп кетті деп айтады да. Екінің бірі. Иә, айналайын қолынан келсе түсіріп көрсінші, егер түсіре алса. Біз қуануымыз керек қой. Иә, иә. Ол біз жастар үйренеді, дұрыс па? Кетен олар да өседі. Егер де біз олар түсірмесе, біз оларды қолдамасақ, егер оларға біз замечание етпесек, олар бізге замечание, біздің өнеріміз алға баспайды ғой. Сондықтан біз қуануымыз керек. Жаңағы YouTube-ный вариант болсын, полный метр болсын, сериал болсын, біз қуануымыз керек. Сіз өзіңізде не жоқ па, ойыңыз жоқ па? Өзіңіз бар, Құдай қаласа. Өзіңіз сценарий жазасыз. Енді кино деген рискованный бизнес қой, өйткені сіз қаншама жаңа сценарий жазылған кезде 3-4 айыңызды құртасыздар. Фильм түсіру үшін 2-3 айыңызды құртасыз. Постпродакшныңыз бар 4-5 ай. Одан кейін маркетинг шығару үшін пиар компанияң 1-2 ай как минимум. 1.5-1 жылыңыз кетеді. Қаншама қаражатыңыз кетеді оның ішінде. Ол фильм окупится или не окупится, тоже ол большой риск. Сондықтан да бұған батыл адамдар келеді деп ойлаймын кино әлеміне. Олармен жасайсыз ба? Жеке қаражат па? Маған көп деген инвесторлар шығады, бірақ та мен біреудің ақшасымен өйтіп ойнай алмаймын. Кім біледі? Риск жасай алмаймын өйтіп. Сондықтан да мен көбісіне айтам, енді өз ақшаммен істегеннен кейін шамалы өзіңді еркін сезінесің, да? Шамалы свободно жүресің. Ешкім алдында жаңа отчет бермейсің деген сияқты. Қарызға кіргіңіз келмейді. Кіргім келмейді. Жалпы өмірде қарыз болып көргеніңіз ба?
Мен де әрине өткен бірінші фильм түсірген кезде мен сол қатты переживать еттім. Сол салған сол ақшам шығарсам екен халық сол менің ұжымыма төрейтін деп сөйтіп ойлағанмын баста. Қанша миллион теңге қарыз болып қалдыңыз сол кезде? Бірде бір 13 миллиондай баста мен сол тіктім жаңа командаға. Бәрін алдым. Сол қалған ақшасын санаңыз бір 60 миллиондай ма сондай бере жақ болдым. 60-50 миллионның бұл аяқ бұяқ точно не помню. Миллионда үлкен рискті барған екен сонда батырлығыңызға ішінде тәнті болып қалдық. Сізде қарыз бар ма? Қарыз алу деген негізінде қиын ғой. Қарыз деген өзі бізді кішкентайымыздан өзіміз көрдік па? Әкемдер қарыз олар да қарана мен қарашайды алып душе ішіп отырған ертең оны бере алмасаң ана кісіні көрсем бұрылып аяқтан қашасың бұрылып мынаяқтан қашасың ол жаңағы ол уверенный болу керексің да біреуден қарыз алу үшін ертең мына ақша түседі мен саған екі айдан кейін қайтарамын ондай болмаса мен үшін қарыз былай қайтара алмай қалып бір ұятты болып қалған кездеріңіз болмаған жаңа қарыздың әңгімесі соны айтқым келгені мен қарыз ешкімге бермеймін көбісі ренжиді да маған неге бөліспейсің деп мен айтамын сонда мен тапқан ақшам өзім қаражатым әрі қарай инвестировать ету керек мен ешкімнен өзім алмаймын егер оны сіздерге бөлісіп беретін болса мен қалай мен зарабатывать етсем енді жас қыз болғаннан кейін мен де киінгім келеді мен де машинаға мінгім келеді менде де үй болсын деймін енді осылай дамығың келеді да әрі қарай осы ісімді жалғастыруға сондықтан да ақша сұраған адамға мен всегда айтамын саған осы ақшаның бере алатын бөлігін берейін оны қайтармай ақ қоймаған но мен саған бұл ақшаны бере алмаймын вообще мен қарыз бергенді жақсы көрмеймін осындай деп тіке айтамын болып тұрса да айтпаймын жақын болсын туысың болсын сұраса да ұстаным солай да мен туған ағам жаңағы бизнеспен айналысады маған бір айға екі айға бере тұршы деген жоқ дедім бере алмаймын дедім кешір пайдасымен әкеліп беремін десе де жоқ бере алмаймын дедім кешір өйткені мен ақша оборотқа ұстаймын оборотқа беремін мендегі жағдай мүлдем бөлек болып тұр да біз енді екінші кино түсірдік мынандай мынандай болып қалды сонымен енді үшінші кино түсіру керек болды үшінші кино ол намыстан туындап кетті сосын кейін алдық та жаңағыдай 13 миллионмен бастаған секілді мен де 20 миллионмен бастап алдым да сосын кейін нақты қолымда қаражат жоқ бірақ анаған звондап мынаған звондап бастысы киноны тоқтатпай осы қарыз фильмін түсіріп алдық итогі жаңағы тура сіз секілді командаға аз маз берешегіміз бар болып қалды да осы мәйіттің біреуге берешек қарызы бар болса ортаға шығып айтсын қарызды қайтаруға үш вариант бар біріншісі үйіңді өртеп кетеміз екінші вариант денсаулығыңды бересің ал үшінші вариант бала шағаңды орнына өткіземіз қарыздар бар ма еді жоқ қарыздар бар ма еді жоқ қарыздар бар ма еді мен қарыз мен қарыз ба сен қарызсың ба жоқ мен ешкімге қарыз болмаймын артыршы жалпы менің күйеуім аяулы әке адал жар ерекше баланы тәрбиелеуде өте үлкен рөл атқарады лагерьде мен мынаның әндерін тыңдайды баги деген сен бе казино деген не пәле өзі ел жұртқан деп масқара болдық лудомания дегенді осы апа құдай үшін мен бәрін қайтарамын рас айтамын шын айтамын атасының басы сендерге міндетті түрде бандиттермен келу керек қайтаратын уақыт келді казино болсын басқа болсын қарыз болсын қайтару керек енді мен не істеймін қалай ұстаймын ол мен саған айттым қоймайды ол түзелмейді бұлар по факту бірдеңе болған кезде хабарлашы білмеймін не істейміз мына не істейміз ма қаныштың ғой ә саған дейін келетін бәрі қарызды төледі қатын ұқсамай келіңдер жеке жеке қайырамын бәріңді қарызды қашан қайтарасың баги зеро екі деп жүрдік та соңғы уақыттарда зеро қарыз деп қойдық өйткені бұл жерде кинода біздің үстіміз өзінің қарызы ғой иә енді мен жаңа қарыз туралы сұрақ қойып жатқан себебім маған ақша берме мынау атырау казино құрайды вообще бұған жақындатпа соны мен де ойлап қалдым ақша сұрағысы келіп отырған шығар деп иә сосын кейін біз енді бұл кинода көрсеткіміз келгені жаңағыдай қарыздың негізгі жауапкершілігі ол біздің шариғатымызда да оны құптамайды оны өте жек көреді
енді біз дұрыс қолдау айту керек, біз бару керек, біз қарау керек біз. Енді ұғым түсінді. Жоқ, біздің енді жалпы түсіндіргіміз келіп атқан сол енді киноны. Енді ана Шәкәрім атамыз айтады да, келдім қайдан, қайтсам пайдам, өлгеннен кейін не болам деген сияқты. Біздің енді пайдамыз осы болсын. Енді мына қазір сізге сұрақ қояйын, сосын тағы да сізге де қояйын бір сұрақ. Бір сұрақ деп қайта-қайта қоя берейік, нәфига сұрақ болды. Қазіргі уақытта қандай пайда беріп атырмын деп ойлайсыз өзіңіз? Қай жағыңыздан, актерлік жағынан ба, өнер жағынан ба, қоғамға қай жағыңыздан пайдалымын деп ойлайсыз? Мен білмеймін, бірақ мен өзімнің өмірімді сүріп жүріп, оны мен іштен айтамын. Тарих айтар, оны халық бер. Ішіңіз айтпай ма, сезбей ма? Іштеңке. Бір өзіңіздің бір әрекетіңізге бір сүйсінетін, тәубе балашағын бағу керек болады. Алаң берген несібесі болса, жұмыс, денім сау болса екен. Тек осы актерлықтан, осы өнерден, не? Басқа қосымша бір тыныш болып, әйтеуір жұмыс тауып, кино сұрбатсам, жеттім бар, нәпақаны тауып, ана жерден кино сұрбатсам, нәпақаны тауып, оның ішінде емделіп. Қазір қалай жағдайыңыз? Денсаулығыңыз қалай? Отырмын ғой, шапанмен отырмын ғой, сұрамасаң да көріп тұрған шығар. Шапан өлмейін біздің. Сіздің энергияңыз күшті болып тұр да. Шапанға энергия шығарып атқан сен ғой. Құралай, сіз қалай ойлайсыз осы кино арқылы бір қоғамға, елге бір ой салатын, пайда беріп атырмын деп ойлайсыз ба? Әлде өзіңіздің бір өмір сүрген, жүріп өткен жолыңызда бір естелік болып қалатын дүниелер деп ойлайсыз ба? Ең біріншіден мен осы кино әлемінде өзім күнегінге дамып келе жатырмын. Көптеген адамдармен сөйлесіп келе жатырмын. Осы кино жасау арқылы мен бізде көп ұжымда көп адам болатын білесіз ғой. Оның жаңағы семьясына тамағы, оның абыройы семьясында деген, актерлардың абыройы, одан кейін кино шыққаннан кейін оның беретін ұғымы, ол тарихта қалатын картиналар өшіріліп қалмайды ғой. Иә. Кино жасағаннан кейін ол ғұмыр бойы қалады. Сен балдарыңа, немерелеріңе. Сондықтан да сол фильмге қандай сен ұғым саласың? Мен жанұялық бір мәні бар кино түсіруге тырысамын. Сондықтан да маған фильмді көргеннен кейін көрермендер, жаңа мен ұжым жағын айтып кеттім, өзім жағын айтып кеттім. Енді оның жеткен көрермендер көргеннен кейін маған көбісі жаңағы хат жазып жатады. Құралай, сіздің фильміңізден кейін біз жолдасымызбен татуласты, біздің жаңа құндылықтарымыз өзгерді, бізді сәбилі болғымыз келіп кетті, екінші сәби жаңа босануға бел будық деген сияқты сондай күшті хаттар келіп тұрады. Соны оқыған кезде мен ойлаймын, мүмкін осы біздің жасаған туындыдан неге сәби келсе, неге жақсы заттар келіп атса, бізге қарап бел көтерет, бой көтерет қыздар, жас қыздар көтерет маған қарап. Мен өзімді енді мақтамай қояйын, енді үлгі тұтуға болатын қазіргі сәттегі келбетім, образым кинодағы, енді стоящий деп ойлаймын, енді артық болмасын сөзім. Қазіргі ертең үлкен экранға шығатын фильм. Фильм үшінші бөлімі. Үшінші бөлімі шығады. Ол да халықтың сұрап алған үшінші бөлімі. Біз бірінші бөлімнен кейін түсірмейміз деп ойлағанбыз. Бірақ та екінші бөлімге сценарий келген кезде жақсы болғаннан кейін, сапалы болғаннан кейін түсіреміз деп шештік. Ал үшіншісі екіншісінен де күшті болып түсті. Сондықтан да түсіруге тура келді. Біткенде үш жерде Дариға менен очоу бәріміз бірге отырдық па, бірге отырдық сол кезде. Айтып қалып, актерлар киноның алдында дайындықтың кезінде, читканың кезінде, сценарий оқып отырған кезде, кино кассы береді, не бермейді, кино жақсы болады, немесе онша емес болады, немесе нашар болады. Соны актерлар біледі дейді. Сосын мен айтам, бізде енді басқа вариант жоқ деген кино түсірдік қой. Бізде ол уақытсын бәрін сөйткім бәрін сізбенен ақылдастық мысалға да. Сол кезде Олжас білді ғой, соны оқыды, соны енді біраз уақыт өткеннен кейін енді айтып отырды. Сол кезде бәлке сен киноның онша емес болатынын мен білдім дейді. Сосын мен айттым, неге қызық тақырып ашылып кетті. Сонда деймін, сен біліп тұрсаң, дос болсаң, өнердегі әріптес болатын болсаң, сол кезде айтпадың ба? Десем, ол кезде маған ақша керек болды. Сосын мен айттым, молодец дедім мен. Сол кезде саған ақша керек болды.
Kaça 4 milyon gerek boğanışır. Bırak sen aytpağan kezerinde men 70 milyon var. Minus kılık. Son aytasın sen ne Мен де бірақ, мен де жағдай андай болды. Мында осы, осы алдыңғы подкастта бар сол әңгіме. Сол сияқты өзіңізде бір басқа бір енді тіршілік қойын, гонорарыңызды аласыз, сценарий оқып отырасыз. Бірақ кино онша емес та. Айтасыз ба сіз? Мен болмайды сенің. Ол абзатын ол. Ол режиссерлермен, ол сценаристермен айқасасыз, потому что ол кино түскеннен кейін халықтың көңілінен шыққан ол сценаристтің ойы бөлек болады. Режиссер басып қойын көреді, продюсерлер басып Сон бір ортаққа келеміз. Ол өнер үшін айқай болады. Ұрсасың жаңағы мысалы 4 сағат, 5 сағат, 6 сағат отырасың. А содан жақсы кем үшін. Сондан да сіздер де мысалы кино түсірген кезде бір бас жақсы ғой, екі бас одан да жақсы да. Анау бос актерларға барып оқытып, ол сізге бір идея беріп, ішкін осы аға бір көмектесіп береді ғой деген бастап кетпеу керек та. Мысалы көбінесе мен 80-90% өзгертіп бастаймын, потому что мен өзімкі доказать етемін, мынау мынандай болу керек, егерде осы болады, ал жазған оқысаң ол өтпейді. Бізде істегенбіз, аға киноға келсе, площадкаға келген кезде өзінің сценарийін айтып жазып кетеді, өзгертіп тастайды деп. Сонда яғни сіз ол кемшілік көргеннен кейін иә ертең ол енді айтасыз ғой, бір терінің пұшпағын илеген екен ол. Сол кино шыққаннан кейін ол жақсы болу керек. Сіз өзгерткен кинолардың, осында өзгерістер жасаған киноларды атап айтып бере аласыз ба мысалға? Қанша киноға түстім сонша. Ол мынау деп айтпай ақ қой, қанша киноға түстім. Сол режиссерлер қолдайды. Даже мен олармен таласқанда олар мынау өзікін доказать етін, давай сізкен түсіп берейін, мен түстім бардым. Көріңдір киноны. Егер де сіздің вариантыңыз өтсе, ол мен айтпаймын. Жоқ, бірақ сіздікі өтіп тұр. Сондай да жағдайлар бар. Потому что нәтиже сіздікі дұрыс. Бір баланың жаңағы дүниеге келейін деп жатыр ғой. Жан жақты болу керек қой. Көзі, қасы, құлағы, мұрны, бәрі. Алла тағала сияқты жағдай. Киноны бала деп аламыз ба? Жаңағы бір терінің пұшпағы болған екен, жаңағы айқайласа режиссермен де сценаристпен де. Сату әдемі бала дүниеге келеді, қарайтын, жаңағы күлетін, сол сияқты. Ол көп режиссерлер мен продюсерлер біледі, что мен сол айтатынымды. Даже мен түнде ұйықтай алмаймын, егер сценарийді ала оқыған кезде мен арасында жаза беремін. И съемканың кезінде уже түнде келгеннен кейін бірде келесің, екі келесің, күнім шайнайсың, пока жатамын дегенше азымды бір сағат ұйықтаймыз, ұйықтамаймын. Соның арасында режиссерге сообщение жазып беремін ғой, может давай мына жерін былай жасай, былай жасай, сөйтсем ол да ұйықтай береді. Ең бірінші таяқ жейтін режиссер ғой сен, анау күшті идея болды. Ол азын таңертең кейін ала тағы береді, барасың ананы істейсің, и содан әдемі творчество шығады да. Жаңағы ойланатын да жері болады, әзілі де болады, ол шындығы да болады. Негізінде ол шындық болған жерде ол кино болады. Өте жақсы. Ол жерде өмір сүру керек та, өмір сүру керек. Өте жақсы. Осы сіздің осындай шыншылдығыңызға, жанашырлығыңызға мен ойлаймын, брат или брактың үшіншісінде де ағамсыз елестету мүмкін емес қой. Ол жерде мен рөлдерім кішкентай-кішкентай, бір үш ақ жерде шығатын жерім бар. Жоқ. Мына үшінші кинода ма? Әбеке өзінің фильмдерін ешқашан да қарамайды, сондықтан да қанша кіріп шыққанын білмей қалады да. Әбекеге сол жақында жабық көрсетілім жасағанбыз. Сол кезде әбекені ана Шымкенттен алдыртқанбыз ғой, өзімізше ойлап. Кірген жоқ фильмге? Неге? Кір қарамайды өзінің. Құдай қаласа премьера болған кезде алланың тілеп отырмын, переживать етіп білмейсің. Сыртында ана залдың сырт. Кофе шай ішіп анаға шығып темекі шегіп и ана естен шығып жатқанда халықтың түрін көргенде андай солар населениесіне қарап альхамдулилла қабылдап қой деп. Мен бауыржан шоуды нысананы түскен кинолар бір уақыт болады, отырып құралай кеш жаңағы біздің өзіңіз бар бағлан бір екі кино көрейік, үш төрт киноны или мынаны көрейік деп бір дастархан жасайтын кез уақыт болады ғой. Сол кезде бір көремін. Білмеймін мен
Маған бірақ атлетикалардың береді мен оны. Историске анағым ба, саласы ма? Әбеке бізде өте жүрегіне жақын қабылдайды да. Сондықтан переживать етіп жүреді. Кино болып жатады, кино залдың сыртында былай ана туда-сюда болады ғой, кинодағылардай. Тау сондай болып жүреді. Біз уже үйреніп қалғанбыз. Естің бит, ана биткенге қорқамын ғой ана. Не қылып жатырмын деп. Қалай нормально отыр, бәрі қалай, бәрі нормально отыр деп. Мысалы осы кино шығам дегенше біз оны былтыр бір жыл болды ма? Құралай не болды? Ойбай, қарқысы не болды? Ойбай. Постоянно я. Ойбай, мен үй қалдырып жатқан жоқпын ба? Қалай шықты? Анау не болды? Бәрі дұрыс па? Иә. Иә, Алла қолдай көр. Әбеке, рахмет сізге сол үшін. Мен ол бағалы, ол я ценю сіздің ондай. Ол қай режиссер болсын, қай не болсын, ана ол режиссер жұмыс істеп жатыр. Ол жерде продюсер жұмыс. Ол жерде қанша департамент бар. Бәрімі жабыл сол балаң дүниеге әкеліп қой деп құрастырып қой. Бірден жақсы шықса, премьерларымыз бар, қайтыларды біз түсірген кино дейді ғой. Иә. Ал негізінде ол жерде монтажда басқа адам, звукта басқа адам, краскада деген соны не болды? Черно-белый. Ойбай, не қылдыңдар? Кімге көрсеттіңдер? Е, пәленшеге көрсеттік. Қалай? Бізде не деді? Русскоязычный жаңа ана олар кетіп, олар қабылдап жатыр деген екен. А деп қойсын, бірақ а енді краскілеген екен. Ол қалай шықты екен? Е, Ануар, не болып жатыр? Ануар, не болды? Мен басқа кино қазір мен звондаймын дейді. Сондай басымыздан өтіп жатыр ғой. Әбеке дұрыс айтады, кешірсе Әбеке. Әбеке дұрыс айтады, егер фильм жақсы шықса, ол тек қана продюсердің емес, актерлардың абыройы емес, ол сол жасаған ұжымның абыройы. Сіз де киноға команда жинаған кезде сіз сұрайсыз ғой, бірінші сұрақ, кімдермен жұмыс жасадыңдар? Құралаймен жасадым, я болмаса Нұрланмен жасадым десе, а, значит, бұл адамдарды алуға болады деп. Сосын олардың баға құны жағы сразу өседі. Егер кеше ол жаңағы бірінші стартовый проектте 300 мың теңге алса, біздің проект ала жазып бәрі жақсы сәтті болып жатса, ол уже 600 мың дейді. Одан кейін тағы да көтере береді. Қазіргі біздің сол 200 мыңнан бастаған сол кездегі деймін да, қазір 2 миллионға дейін алады ғой гонорарлар. Звондап сұрасам, қанша десем 2 миллион дейді ғой. Мен айтамын, жақсы, мен қуаныштымын сіздер үшін. Әбеке, енді соңғы жылдары ешбір фильмдерді көрмеген жоқ. Сол кезде мен бір атылы бірақ үшіншісін түсіремін деп уже пландап, жоспарлап, съемке кірісер кезде мен ойламағам Әбекемен қиын болады деп. Келісу. Әбекеге Абунасыр ағаға звондасам, жоқ дейді. Мен жағдайым жоқ болып тұр. Мен ауырыватырмын дейді. Әбеке, сол кезде мен ойладым, мүмкін гонорарда шығар деп. Вопрос, мәселе. Сөйтіп, ол гонорар мәселе емес, ода болмады. Сосын тағы да звондаймын, Әбеке, не болды шаруа? Құралай, мен жағдайым жоқ деп, енді толықтай айтпайды. Сол кезде мен енді переживать етесің ғой, не болып қалды? Мүмкін маған реніш бар шығар, мүмкін кино әлемі не бар шығар деп, енді көп болды ғой түспегеніне. Қанша киноға түсті? Сосын Әбекенің артынан Шымкентке мен адам жіберемін. Адам жіберем, жағдайын біліп қайтсын деп. Сол кезде барған кезде сол адам айтты, Әбеке ауыр жүр екен, сол сөйлесіп, сосын үшінші бөлімі, енді соңғы бөлімі, демек сол сіз сояқты болу керексіз, өте маңызды. Енді сөйтіп жалынып сұрап, сосын біз Әбекемен жаңағы эфирге қосылып сөйлесіп, сосын Әбеке, жақсы, мен өзім халімді жиып, денсаулығымды осы съемкеге дейін бір ай болса, мен өзім жинақтап келемін деді. Сол кезде жылағым келді да такой степени, енді жақын адам ғой. Сол кезде оказывается өсіп съемкеде жүремін деп денсаулығын қалдырып кетіпті. Сол кезде енді было больно, конечно, зато келіп күшті қылып жасап берді бәрін бізге съемкеде. Сондықтан да бүйтіп настроенді көтеріп қойшы. Енді мен просто өзі сентиментальный адаммын. Сентиментальный адаммын, сонда есіме түсіп кетті. Енді мен больно было. Гонорар былай тұрсыншы, ол отдельная тема. Мен сауым жарамады, брат, мен бар ғой. Құдай күш қуат берсін. Мен анау көбінесе адамдарды көргенде, біз енді өнер адам деп жақсы көреді ғой, біз
Ауырып тұрсың да солар келген кезде күліп барсын. Кеңіздер, ана мынау оқсылап кеткен екен. Мынау деген болған, мынау менікін ішімге бермесін, мынау талай жерге бардым, ішімге білмейтін мынау не болып жатқанын ше. Таппай жатыр да бұл. Иә, сол келді ғой сөмкеге ағамыз. Ой, құрт жеп отыр да, талай врачтарға да бардым, диагноз жоқ па сонда? Иә, жоқ. Сосын мен всегда мастерім, өзім мастерімізді өзімізге тұрмыз деген мысалы бағалар ішім көтермейді ғой. И мысалы сөмкеде азанда 5-те барасың, біздің анау бірінер қыздар ана жерде, ана жерде, мына жерде мен айтамын, ба музыка ит барып билеймін ана жерде. Yeah. Түсіңіз ба? Комедия ғой, комедия ғой, бәріміз бүйтіп тұрсақ, и бәрі и настроение алады, и содан кейін басталады. Иә. Жаңағы ананы әкесіңдерші, иә, мынаны әкеңдерші, иә, мынаны қайда ана жүгер әкеңдер, иә, ана әкеңдер, не горох әкеңдер дейсіз, қойып ортаға әңгімелесіп бір 10 минуттың ішінде бәрі оталады ғой, и ары қарай жұмыс істейміз. Иә. Ал комедия деген негізі өте қиын. Өте қиын. Сендердікі ғой, жылата береді, жылата береді. Сол мойында мен комедия түсіру қиынның қиын екен. Содан кейін мен көбінесе өзімнің настроениемді өзім көтеріп жүремін, оны енді бәріне айта бермеймін ғой енді оған. Сіз сұраған екен сол шықты. Негізі шынман, сізге шынман әбеге құдай күш қуат берсін. Біз енді шыны керек, біз енді тек сіздің үнемі көңілді жүретін. Менің аяқтарым тартылып қалған да, жаңағы 58 жүретін болып қалған ше. Мен соның өзім білмегенмін ғой, қолға кетіп қалған ғой мынау ше. Ал өзім адам жүре бергеннен кейін оны өзі білмейді екен ғой. Дейді бір кісілер келіп қалды, неше айда не болғансың дейді. Түрлер андай шоқты, сен білесің ба мынаны? Потому что мен не киемін ғой, что носки киіп аламын ба, носки киемін, жүн носки киемін, екі кроссовка. Шілдеде білесіз ба, екі не термо белье, олимпика, олимпиканың сыртынан олимпик шілдеде білесіз ба, бірақ терлемей білесіз ба. И оның ішінде жүні бар. Олимпика сыртынан кожаны күртке и машинамен ана терезелерді ашпай сол емге бардым мен шымкент кеше. Сол кезде біздің шымкенттегі достар күтіп алды, олар шортимен тапшымен күледі ғой маған, әуеге немене болды деп. Енді күлмеңдер, сондай мен жылмайды аяқ қолым. Жақсы, енді шыннан мынау өнеріңіз сарқылмасын әлі, елге берерңіз көп болсын. Мұсылманның ең күштісі қару дұға ғой. Yeah, мен әбден көзім жеткен, көпшілік қаласа вот соны айтайын дегенмен, көл деген көпшісі естиді ғой, соны мен бірінші айтайын дегенмен, көп инстаграмға бауырларымыз, апаларымыз, қарындастарымыз, інілеріміз, аталарымыз сол кісілердің батасы қабыл болды ау деймін да. Аллахым шифасын берсін, Аллахым шифасын берсін. Әдеп біреуден не істейді? Сіздерге Алла нұр жаусын, аман есен, маған берген баталарыңызды Алладан шексіз сіздерге айтсын. Қанша соғыстылардың батасы қауылып, мен қайта қазір 74 килограмм болдым ғой. 58-де. 74 килограмм болдым, әлхамдулла. Соны мен қазір, қараңыз, қазір сіз айтқан кезде мен есіме түсті. Көп мен жерге бара бермеймін болдым дидарласуға. И сіздің сөзіңізден шығып мен қазір сол халқыма рахмет. Аман болайық, Құдай қаласа бір біріміздің шаңырағымызға тойға барайық, қуанышқа. Ұрпақтарымыздың бәрі, баршамыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям үмбеті болайық, бір қатарда тұрып. Алла тағала нәсіп етсін. Амин. Енді Алла күш қуат берсін сізге. Амин. Құралай менен тағы да әңгімемізді кішкене жалғастырып жіберейік, мына ертең шығатын кино туралы. Қазір көп нәрсе өзгеріп кетті да. Мен оны мысалы сіз 15 жыл кинода жүрсеңіз, біздің жүргенімізге 2-ші жылға кетіп бара жатыр да. Сол 2 жылдың ішінде менің байқағаным, біз бірінші зеродағы түсірген киномыздың, ол камерадан бастап, режиссер операторлардан бастап, крафтар қыздарға дейін, гримдар қыздарға дейін, барлығын гонорарлар өзгеріп кеткен бір жылдың ішінде. Мысалға бір 35%-ға қымбаттап кеткен сияқты бір жылдың ішінде. Бензин қымбаттап жатыр ғой. Доллар қымбаттап жатыр. Мысалы,
сол сияқты көп нәрсе өзі газ да қымбаттап жатыр. Бәрі үйдің квартираның су да, ыстық су, теплотрасса бәрі қымбаттап жатыр. Жоқ, рас шынын айтам, бәрі қымбаттап жатыр. Сосын олар да қымбаттатады. Мен ойым қымбаттап жатқаны, үй қымбаттап жатқаны кейін бәрі қымбаттаған екен, аңдалайды. Олар әке-шешелер бар, бауырлар бар, біреу оқып жатыр. Мен неге мен өсек айтып отырсың сен? Отып. Мен ойым бір сақ. Бір сұрақ қоймаса, сразу екі сұрақ қойса, сол кезде ойың бұзылмайды. Қай жаққа келе жатыр едім мен? Мен қазір 30% ғана өсіп кетті деп. Осы екі жыл өзгерді, барлығы өзгеріп кетті да. Иә, қымбат қымбат не бәрі гонорарлар деп содан бастадыңыз ғой. Иә, барлығы өзгеріп кетті. Қазір мысалға кино продюсер ретінде сұрайын деймін. 100 миллион теңгеге кино түсіруге бола ма қазір? Сіздің көзқарасыңызбен, сіздің тәжірибеңізбен. Болады, иә, болады. Ол қандай кино шығады? Жақсы сапалы кино шығады. Ол үшін өзіңіз басынан аяғына дейін қадағалап жүру керексіз. Соған сол бастапқы подготовительный периодыңызда дайындық кезінде. Қалай сен банкротқа деп отыр, тыңдама. Екі айда прям санап, адамды алған кезде де бүйтіп санап-санап несесеңіз, 100 миллион маркетингсіз былай жетеді сізге. Енді 15 жылдық тәжірибе бар ғой, кімін осы команданың ішінде біздің енді ол елдің бәрі айтады, жемқор деп негізі мойындау керек шығар, онда біздің де жанымызға сіңіп кеткен нәрсе деп. Осы команданың ішінде бір сәл-сәл артығырақ ақша жұмсап, осы жалпылама бөлінген қаражаттан бір айтпай, тығып, жаратып жүрген, жаратып қойған сондай бір нәрселер болды ма? Сонда бір команданың ішінде адамдар болды ма? Және оған қандай сіз шешім қабылдадыңыз? Енді 15 жылдың ішінде, енді өзің басынан аяғынан жүргеннен кейін, мен даже камераның линзасына дейін қанша тұратынын білемін. Маған мамандар келген кезде өздерінің бағасын айтады, ол бағасын шама көбейтіп айтады, өйткені барлық продюсерлер скидка сұрайтын біледі. Сондықтан да мен иногда айтам, сол скидканы маған жасамай қойыңыздар, бірақ та адал еңбек етсеңдер, мен сендерге гонорарларымды төлеймін осындай сұрап тұрған. Бірақ та мен сіздерге былай жеуге рұқсат беремін, но егер былай жегендеріңізді көрсем, тогда біз сіздермен сөйлеспейміз. И болашақта ешкіммен сіздерді сөйлестірмейміз, өйткені бұл әлем бізде үлкен емес, бәріміз бір-бірімізді білеміз, сондықтан да өсек тез тарайды. Сондықтан да абырой ең бірінші орында болу керек, сондықтан да алдайтын адамдар болады, біз оны көріп отырамыз, бірақ та мен беттеріне басып айтпаймын. Қандай жаза қолданасыз? Жоқ, мен адам департамент айтып отырмын ғой, мен экономдайтын департаментім бар. Егер сол бағаға әкеліп бермесе бізге керек бағаға. Біз айтамыз, жақсы онда осы шаруаңды біз өзіміз шешеміз дейміз да, жаңа департаменттегі адам әкеліп өзінің адамын тауып, сол бағаға, сол, например, мына ыдыс болсыншы, мына ыдысты маған 50 мыңға келіп отыр. Бірақ та мен департаментіндегі адам біліп отыр, мынаны 20 мыңға барахолкіден барып әкелуге болады. Сол баға берген кезде айтады, сол жақтан барып ал дейді, осындай зат бар деп. Сондай сияқты подсказка береміз, көмек береміз. Былтырғы кино көрермендерді биылғымен салыстырғанда касса бюджет қатты өсіп кетті, миллиардтан асса күшті болып жүрген. Енді мысалға қазіргі кинолар өте жақсы кинолар, халық көріп барып отырғандар 2 миллиардқа жетіп жатыр. Енді көрермендердің саны көбейді деген әңгіме ғой бұл, кинотеатрға келетін. Курс валютаға қараңыз, өсіп жатыр. Баға көтеріліп жатыр, билеттер де өсіп жатыр. Егер мен айтып отырмын ғой, 2017 жылдағы менің кассамды қазіргі кассамен салыстыратын болсақ, ол миллиард 200-300 приблизительно. Ол кезде курс қанша болды бізде? Курс 180 болды. 180 болды. Қазір қанша? 500 болып тұр. 440-450. 450 дейікші, былай скачок беріп тұр ғой, непонятно. Сондықтан да санаңыз қанша өсті? 3 есе өсті баға. Яғни ол миллиардта сіз 2017-ті жасап қойғансыз қазір. Енді былай салыстырсақ, иә. Салыстырмалы. Иә. Сондықтан да былай қарап отсаң, өзгеріс бар енді, қарқынды өсіп келе жатырмыз, бірақ та
сол бағаны үлкендігі мен болмаса, мына миллиард деген әдемі сөзбен. Жақсы, мынаны қараңыз. Кино түсіреміз, эфирге береміз. Бірақ енді әр продюсердің өзінің өнімін көрерменге бергеннен кейін іштей бір құдайдан тілейтін бір несі бар. Егер сіздің осы киноңыз қаншалықты қаражат бергенін қалайсыз? Бағлан, мен айтып тұрмын ғой, мен аузым күйгенде продюсермін, қуанғанда продюсермін, сондықтан да баяда ойлайтын едім, на высшем уровне жақсы сапалы қып жасап, қолымнан келген ақшаны жаңа маркетингке жіберіп, жақсы кино сапалы жасасам, атуға болады, ақша табуға болады деп, оказывается, олай емес екен. Бір Алла Тағаланың қолында, сондықтан да мен қолымнан келген істі жасаймын, ал Құдай өзі несібеме бұйыртады, өзіме қанша басыма жазылған сонша болады. Алланың бұйырғаны болады деп сөйлеймін, қорқам айтуға. Яғни, кино сіз үшін бизнес емес, кәсіп емес? Мен үшін ең бірінші кино жасағанда әрине ақша табу. Өткені ақша тапқан кезде мен әрі қарай кино түсіріп, көрерменді қуанта аламын. Сондықтан да бұл мен кәсібім емес, маған ақша табу маңызды емес десем, ол өтірік болады. Ең бірінші сол үшін жасап жатырмын. Өткені өстіп отырғанымда сол киноның арқасында, сіздің подкастыңызда осындай талантты актерлармен жұмыс жасағанымда қолым жеткеніне кішкентай кезімде ой майып қалып отыр. Кішкентай кезімде бір телевизорда қарап отыратын әбекеме қазір жұмыс жасап отырмыз. Ол да Алланың берген берекесі, оған да тәуба деймін. Отбасыда сонда ағалар бар. Менің папамның 8 ағайынды. Мұны қызықты қараңыз. 9-шысы қыз бала. 28-30-ға таман тұрмыс құрды. Сол кезде ағалары мәпелеп еркелетіп өсірген ғой. Сонда оқып, көпке дейін тұрмыс құрмаған, енді бәрі ол кезде қыз баласы 28 жасқа дейін тұрмыс құрмаса, это шок, қалай отырып қалып деген сияқты. Сондай тема ғой. Соны мен оқыған кезде сыннар айтмайды, бұл мен жанымның тақырыбы, мен міндетті түрде түсіру керек, это мой долг деп. Онда жүрекке жеткен нәрсе, жүректен шыққан нәрсе жүрекке көрермендерге жетіп отыр. Жақсы нәрсеге орындалса, мысалы жақсы сөз жарым болса, жақсы сөз айтсаң, біздің иығымызға пеш келіп отыр. Әмин де сол орындалады. Сондықтан да біздің кішкентай бауырларымыз, қарындастарымыз жас кезінен Алладан тілеу керек та. Мен сондай болсам екен, мен айтамын, кітап жазсам екен, айтамын мен аяқ киім шығаратын, мен бір өзімнің дизайным болса екен, мен өзім шаштараз болсам, егер мен өзім сварщик болып есік терезе жасайтындар болсам екен деп армандау керек та. Сол арманға сол жетеді, шаршамау керек, қарын ашады, ол қарының астында тұрады, ол жаңбырда қалады, ол көңілі тоқ болады, ол дос табады, ол доспен ұрысады, ол өмірдің несі ғой. Сол сияқты шаршамау керек та. Мен көзім жетті осыған, әбеке, сізге 100% келсем, мен енді өзіме қатты уверен болып кетемін да, осылай болу керек, мен 100% уверен. Енді ішімдегі иманымды ұмытып кетемін, Алла бар екен, сыйыну керек екен. Сол кезде басыма шекеме келіп бүйті ұрған кезде, сол кезде ойлаймын, мен қатем түсіндім деп. Мен ең соңғы вакцинат коррупцияда шамалы сол кезде аузым ұрылған. Енді оған дейін әр уақытта айтатын едім, қиын жағдай болған кезде Алла Тағала, саған тапсырдым, өзің шешіміңді берші деп. Сол бір 5 минутта маған сол ответ келетін еді, көмек келетін еді. Сондай уақыттарды ұмытып кеткен кезде мен сондай бір қиындықтарға түсіп қаламын. Яғни өзіне қатты сену. Бірінші Аллаға сену керек екен, мен соны түсіндім. Қазірде де әрбір қиындық болған кезде сөйтіп сыйынып несіген кезде әр уақытта құтырып бара жатқанда Алла Тағала кішкентай қиындықты бақыт беріп қояды да, күдір-күдір. Мен жаңа аузым күйді деп жатса, сонда сол вакцинадан күйіп тұр ғой. Вакцинадан мен мен ойлағанмын, енді рекордный ақша жинаймын деп. Бірақ та ол өзін ғана ақтап шықты, шамалы болса да үстіне көрген шығар, көп емес. Сол кезде мен шамалы көңілім сұқ қалған. Сол кезде мен ойладым, мен
қатты самау берінді болып кеттім. Өтіп болмайды екен. Ақасы өмірде олай болмайды екен. Маған болмайды. Мен басқа адам білмеймін енді. Сондықтан да қазірде әр уақытта қиындық болса, тек Алла Тағалаға тапсырам. Жақсы, мен жаңа қойған сұрағым жауабын алдым. Біз енді көп созып тізесін шығармай қойық. Адем сұхбатымыздың, адем подкастымыздың. Жақсы болды, аяқталып қалмышы. Мазаңыз кетіп қалды ма? Тағы да бір айтылмай қалған әңгіме бар еді, бір сәлемдемен бар еді, баяғыда сәлем айтып, сәлем жолдаңыз деген сияқты. Иә, мынау біріншіден. Ал қосарларыңыз бар болса. Біздің Құдай қаласа, мынау мұсылманша жаңа жылымыз келді. Оның алдында аналарымыздың мейрамы жатыр. Аналарымыздың мейрамы құтты болсын, жеңгелеріміздің, қарындастарымыздың. Алла Тағала ендігі жылда осы 8 мартқа аман есен жете беруімізді биыл мынау жаңа наурызымызда сол Алладан келген тілектерімізді қабыл қылып биылғы оқып бітіретін қарындастарымыз, інілер мектепті жақсы бітіріп, бітірейін деп жатқан дипломдарын, университеттерін жақсы диплом алып, жақсы жұмыстарға тұрып, әке шешелерін қуанта берсін. Әумин. Тұрмысқа шықпаған қарындастарымыз тұрмысқа шығып, ұл сүйем, қыз сүйем деген бауырларымыз Алладан жақсы салихалы ұрпақ беріп, оның әке шешесін сыйлайтын, әке шешесін алақанына салып жүретін ұрпақтар беріп, Алла Тағала нәсіп етсін. Әмин. Отбасымызға береке беріп, 18-м ғалам жаратқан Аллада, 18-м ғаламда аман етіп, біздің Қазақстанымыз ең бай халық, ең иманы күшті халық, ең жаңағы денсаулығы мықты қалып болатын. Бабаларымызбен мақтанамыз ғой. Енді біз сонда салихалы ұрпақтармен мақтанатын халық болады. Аллаһумма салли әлі сәлина Мұхаммеди сәйін Мұхаммед. Бірінші наурыздан бастап барлық кинотеатрларда «Брат или брак» фильмі шығады. Үшінші бөлімі ол фильмде сіздердің сүйікті Әбуназар Серіков және де көптеген жаңа танымалды жұлдызды актерлар ойнайды. Және де мен де өзім боламын. Мен андай кішкентай рөлде шамалы. Енді сол актерлар жайлы айтып кететін болсам, енді Дәурен Серғазин басты рөлде. Ол үшінші бөліміне түспеймін деген Дәурен. Неге? Ол айтқан енді... Бұрып әкеп түсірдік. Жоқ, енді жаңа өзіңіз айтып. Бірде екі де бар. Енді оларсыз болмайды ғой. Сол кезде Дәурен айтқан екінші частын болған кезде, бітірген кезде, енді осымен шектелетін шығармыз. Жаңа сіз айтқанда тізесін шығаратын болдық қой бұл теманы деген сияқты ғой. Сол кезде үшінші бөлімін түсіреміз деген кезде сценарий әкеліп, сол сценарийді апарып оқытқанмын Дәуренге. Дәурен келді. Молданы апарып оқыттыңыз ба? Үшінші бөліміне түспеймін деген Дәурен Серғазин ана сценарийді оқыған кезде айтты ғой маған. Құралай, мен всегда осы уақытқа дейін армандағанмын. Осында екі кейіпкердің рөлін ойнасам. Мен өзім енді талантты актер ғой енді табиғаттан. Сол өзімнің осы диапазонын көрсеткісі келген екен. Соған дайындалған екен. Бір жыл дайындалған ғой. Мен айттым да ұмытып кеткенмін ғой. Ол қашан түсіреміз деген. Сөйтіп жоспарларыма келмей түсірмейтін болдым сол жылы. Енді өзінің сол уақыты болған шығар. Дәурен ақасы бір жыл бойы дайындалған екен сол характерді жасап. Одан кейін ақасы еще берген ұсыныстардан бас тартқан, көп ұсыныстардан бас тартқан. Сөйтіп бір күні екі жылдан кейін хабарлассам, ренжейді маған, не болды десем, сен сөйтіп жоғалып кеттің ғой деп. Мен айтам, Дәурен, мен білген жоқпын сен келіскеніңді және айтуға ұмытып кетіппін, сен де сұрайтын адамсың деп. Сол барлық ұсыныстарынан бас тартып, осы алдыңғы жылы «Брат или брак» үшіншісін түсірдік. Және де өзінің ролін өте тамаша сомдап шықты. 100%. Сол егер көріңіз келсе, Дәурені екі рольді бір фильмде ойнаған, бірінші наурыздан бастап барлық кинотеатрларда біздің көрермендер, сүйікті көрермендер сіздерді күтеміз. Рахмет сіздердің қолдауларыңызға. Жақсы. Сіздерге де үлкен-үлкен рахмет. Мен де айтып жіберсем бола ма екен? Тағы мысалы, біз қанша жылы кинода жүрміз, қанша режиссерлармен, қанша департаментпен жұмыс істедік. Бауырларымызға, қарындастарымызға бірге жұмыс істеген осы «Брат или брак»та актерлар қай салада болса өте керемет актерлар. Неше күн сөйлеп жүр?
Kızlarga, jigittirge, bağırlarga, bärine selim. Aman boğundur. Sizler mi? Birge jumis tegelim. Ben kulağıştım. Bilistir o. Bilis, alabey o. Rahmet sizlerge de. Sattılık tilim. Oralay, hareket bizden. Netice bosa da. Allah'dan. Bağlan bırak külü. Bacı adam korktu. Basına basa. Yendi, yendi. Olmasın sonunda. Bayağı. Zamin dedi ne yapıyorsun? Normal bir kül oturatın bir radyo var mı? Kordunlay gitken de... Ya bunu kül dedim. Ya kordunlay gitken de... Şimdi biz bir saatte vaktimiz gitti. Tavuk eletüden korkmanızdır. Şamalarınız ise karızla kırmayınızdır. Odan kiyin tağı da bugün kordunlay gitken bolatın bulsak. En basit mesele bastı baylık. Den sağlık. Den sağlıklarınızı kütünüzdür. Etkene bu jas, bu vaqt, bu dövren, bu den sağlık orında tura vermeydi. Temir emes biz degen сияқты да. Сол сияқты осы нәрсенде түртіп қойсаңыздар, одан кейін қазақтан сөз артылмаған, ақылды адам өзінің қателігінен сабақ алатын болса, ал данышпан адам өзгенің қателігінен сабақ алады. Сондықтан осы данышпан кейіпімізден таймаңыздар, жақсылықта кездесейік. Сәттілік.